Өзге ақпараттарға ойсамыз, Шымкентте рэкет қыз пайда болды. Қаладағы мектептердің біріндегі жоғарғы сынып бойжеткені жасы кіші оқушылардан әлімжеттікпен ақша жинауды әдетке айналдырыпты. Мектеп оқушылары осылай деп отыр. Оған шыдай алмаған қыздар ақыры бар жағдайды ата-аналарына жайып салған. Енді олар мектеп басшылығынан әділеттік орнатуды талап етіп жатыр. Бірақ оқу орнының өкілдері мұндай жайттың болуы мүмкін емес дейді. Қоқан лоқы көрсетті деген оқушы қыздың өзі де мұны жала жабу деп отыр. Бірақ жасы кіші шәкірттер қолдарында дәлел бар екенін айтады, ал ең қызығы күдікке ілініп отырған бойжеткен анау мынау емес мектеп президенті Мақсат Жақсыбайұлы білім ошағының астындағы текетірестің астарына үңіліп көрді. Шағымданушы 7-ші сыныптың мына екі оқушысы. Айтуларынша 9-ші сынып оқушысы бопсалап ақша сұрайды екен. Берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан деп қоқан лоқ көрсетіп қорқытады да екен. 4 ай бойы ақша бопсалаушыдан шаршаған шәкірттер үрейін шетке сырып барын айтып салды. Назира 9-ші класс оқиды, осы мектептің президенті болған. Су бізден ақша сұрады, анап деген бауыдан ақша сотқа сұрап жүр екен. Он был ничего особенного. Без примем зато про видео бардито. Назиражаю про видео бардито. Со видео с этого машина? Со видео, но бермисим курсетем дигенекин сон. YouTube касалам дигенекин. Сукус. С президент сурай бастада ахшана. Алдын со раздевалка кригенде кыздардан ахша сурада. Шит сугазем. Мыс кыздармен мың тенгеден жинап беремизде шештик да. Кийин кыздармен андай кыздар шешамайм алып берамайм тауып берамайм деп чыкты. Кийин бизди тауып берамаймыз деп айттык. Бұны естіген ата-аналарды ашуға булыққан. Олар қыздарының осы күнге дейін бопсалаудың құрбаны болғанын айтпай келгеніне ашынады. Бұл неше жылдан бері бұл мектепте келе жатқан нәрсе екен. Мен осы мектепті бітіріп кеткен қыздармен де кеше сөйлестім. Бұл неше жылдан бері келе жатқан нәрсе дейді. Сыныптастарынан ақша бопсалауға тырысқан қыздың әрекетін өзгелер де мойындайды. Құрбылары оған куә болған екен. Я көрдім, бұлар екеу раздевалкада қап кеткен еді. Сол Назирамен бірге. Назира айтты, біз мен мектептің президентімін, жоғары сыныпқа барған кезде мен сендерді аты жөндеріңді жекелеп білетін боламын. Одан кейін жекелеп білетін боламын, кейін адрестарыңды білетін боламын деді. Ал мектептің президенті бұны мойындамады. Ол өзіне жабылған жала екенін айтады. Мен мұндай әрекетке баратын оқушы емеспін дейді. Мен ол қыздар танысам тек сырттан ғана танимын. Бірақ мен ол қыздардан ақша сұраған емеспін. Мен өзім 15-ші мектептің президенті бола тұра, оны нәрселерге қарсымын. Киім кисі, сөйлесі. Мектеп әкімшілігі де өзіне шаң жуытпады. Білім ошағының басшылығы мұндай әрекет бізде орын алуы мүмкін емес дейді. Мектеп тарапынан бұндай нәрсе қазір жоқ. Кез келген кабинетке кіріп, мектеп оқушыларынан, қыз балдардан да, ұл балдардан да сұрауларыңызға мен рұқсат етемін. Мектеп әкімшілігі ретінде. Жалпы жыл басынан бері Әл-Фараби ауданы бойынша бопсалау әрекетіне қатысты бір қылмыстық іс қозғалыпты. Күдікті ұсталып, жазаға тартылған. Ал бұл факт прокуратурадағы екінші жағдай. Бұл бойынша қазір негізінен тексеру жүргізілуде. Қазір толығымен ата-аналар, яғни мектептің балдарын бәрін сұран осы бойынша сұралып жатыр. Бәрінен ата-аналарынан түсініктеме алынып, қандай не мәселемен жағдай болған, бұған не қандай себеп болған. Сондықтан қазір алдын ала қандай нәтиже шығатын, қандай шешім шығатын біз әлі айта алмаймыз. Мектепте ушыққан мәселенің аққарасын анықтау мүмкін болмады. Өйткені оқушылардан тиісті түсініктемені алған кәмелет жасқа толмағандар ісі жөніндегі дәл осы мектептегі инспектор түсіру тобын көріп аттон ала қашты. Сондықтан бұл мәселе әлі ашық күйінде қалып отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Шымкенттен.